саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер 12-ші дәріс тақырыбы. Калий-хлор материалындағы дипольді вакансалық кешендер. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз пластикалық деформацияланған сілтілі коллоидты кристалдардағы температуралық деполяризация тоқтары. Екінші қарастыратын сұрағымыз – девакансалар концентрациясын есептеу. Үшінші сұрағымыз – иондық тоқтарды тіркеуге арналған әмбебап эксперименталды әдіс. Соңғы уақытта жалпы иондық өткізгіштікке үлес қосатын иондық диэлектриктердің температуралық деполяризациясының дипольді тоқтарын анықтау бойынша қарқынды зерттеулер жүргізілуде. Бұл осы материалдардың микро және наноэлектроникада қолданылуымен байланысты. Теориялық болжамдарды жасау мен растау үшін қажетті иондық диэлектриктердің қасиеттерін реттейтін негізгі жалпы заңдарды анықтау кезінде химиялық құрамы мен кристалдық торының қарапайымдығы және тазалықтың жоғары дәрежесін алу мүмкіндігіне байланысты зерттеулердің ыңғайлы объектілер болып табылатын техникада аз қолданылатын үлгілік заттар пайдаланылады. Осындай нысандардың қатарына сілтілі коллоидты материалдар жатады. Кристалдардың деформация кезінде тығыздығының төмендеуі вакансалар мен олардың кластерлерінің пайда болуына байланысты абсорбциялық және люминесценциялық спектроскопия әдістері көмегімен вакансия квартеттері, девакансалар және дислокациялар өрісінде локальданған экситон тәрізді электрондардың қозулардың сәулелендіргіш релаксациясының пайда болуымен түсіндірілетін деформация әсерінен түзілетін жұтылу және сәуле шығару жолақтары анықталды. Сілтілі коллоидты кристалдарды беріктендіруге арналған жетекші зерттеулер пластикалық деформацияның негізгі механизмі табиғаты әр түрлі дислокациялық сырғанау болатын көрсетеді. Бұл өз кезегінде бір сырғанау жазықтығында баспалдақтары бар дислокациялардың өзара әсерлесуі кезінде вакансалардың пайда болуымен жүретін иондық өткізгіштіктің жоғарылауына әкеледі. Дислокацияның зарядталған күйі және олардың вакансалық ақаулармен өзара әрекеттесуі әрине кристалдардың иондық өткізгіштігі кезінде орын алады. Өйткені пластикалық деформациядан кейін 400 кельвинге дейін калий-хлор кристалының жалпы ассоциативті өткізгіштік шамасы шамамен екі рет күшейеді. Температуралық люминесценцияның деполяризация тоқтары иондық өткізгіштіктен тек анықталған температура аралығында дипольдік релаксаторлардың бағыттылықтың бұзылуы нәтижесінде пайда болатын поляризациялық тоқтарды тіркеумен ерекшеленеді. Сондықтан бұл әдіс вакансалық дипольдік кешендердің бағыттылықтың бұзылу температурасын анықтау үшін ерекше эксперименталды шешім болып табылады. Температуралық деполяризация әдісінің физикалық мәні бұл кристалды тұрақты жылдамдықпен қыздыру процесінде диполь кешендерінің бағыттылықтың бұзылуы жағдайында ионды тоқтардың анықталуы.
Девакансалардың қайта бағдарлануымен түсіндірілетін дипольдік тоқтарды анықтау келесі тізбекті процедуралардан кейін жүзеге асырылады. Асыншы жағдай. Калий-хлор кристаллы алдын ала 300 кельвин температурада пластикалық деформацияланады, яғни 2-6% аралығында. Кристалл девакансаларын түзеуге жеткілікті температураға дейін қыздырылғанда. Бұсыншы жағдай. Бағыттылықтың бұзылуын жеңілдету және еркін айнала алатын девакансалық күйлерге жету мақсатында деформацияланған кристалды 400-500 кельвинге дейін қыздырылған екі электродтардың арасына орналастырады. Ол асыншы сурет. Кристалды сыртқы электрөрісімен әсер ету арқылы қыздыруға болады. Бұл девакансалардың бағыттылығын одан әрі жоғарылатады. Енді V-сыншы жағдайды қарастырайық. Бұл жерде толық бағыттылық температурасына жеткен кезінде, яғни 500 келгенге, еркін айналатын девакансаларды сыртқы электр өрісі бағытымен бағыттау мақсатында электродтарға тұрақты кернеу, яғни 240 вольт түсіріледі. Бұл V-сыншы сурет. Сыртқы өріс әсерінен девакансалардың максималды бағыттылығына қол жеткізу мақсатында 10 мен 15 минут бойы осы температура сақталып тұрады. Ал одан кейін кристалдардағы девакансалардың бір бөлігі сыртқа электр өрісі бағытына параллель бағытталады деп болжанады. Не, мына жерде жаңа көрсетіліп тұрған суреттеріміз пластикалық деформацияланған сілтілі коллоидты кристалдардың температуралық деполяризация тоқтарын тіркеу кезіндегі тізбектігінің сұлбалық бейнесі болды. Сол жердегі жаңағы процестер туралы айтылды. Түсірілген электр өрісінің бағытындағы бағытталған дипольдік ақаулар концентрациясын бағалау мақсатында Больцман үлестірілуін қолдануға болады. Не оның формуласы мына жерде көрсетіліп тұр. Бұл жердегі N деп отырғанымыз девакансалардың жалпы концентрациясы, P деп отырғанымыз дипольдік момент, E түсірілген электр өрісі, тетта электр өрісінің бағыты және диполь моменті, векторның арасындағы бұрыш, K Больцман тұрақтысы, T температура, E электрон заряды, D деп отырғанымыз ДКА, ол катион мен анионды қашықтық. Енді жаңа бірінші теңдеуден барлық бұрыштар бойынша интегралдап келесі теңдіктерді аламыз. Яғни бұл жерде міне екінші теңдік шығады. Енді бірінші теңдігі бойынша қатты түзелген девакансалардың концентрациясы 0,1159-ға тең болады. Алайда температуралық деполяризация үлесті тек түзілген дипольдерге ғана беріп қоймай, және мына көрсетіліп тұрған бұрыштық интервалдарда бағытталған барлық дипольдерде бере алады. Яғни ол қазір келесі суретте қараймыз. Сонда жаңа бірінші теңдігіміз сәйкесінше мына үшінші теңдікке сәйкес болып келеді. Так, үшінші теңдік бойынша девакансалар концентрациясының бағалануы, яғни 0,25-ке тең болады екен. Мына жерде міне суретте үшінші теңдік бойынша девакансалар концентрациясын есептеу. Енді манағы айтып отырған В жағдайын қарастырайық. Девакансалардың бағытталған орналасуын кристалды электр өрісінің әсерінен сұйық азот температурасына дейін салқындатқаннан кейін тіркеуге болады. Бұл жерде температура 500-ден 80 кельвинге шейін төмендетіледі. Енді Г жағдайын қарастырайық. Бұнда сұйық азот температурасына жеткеннен кейін кристалдан электр өрісінің әсері алынып тасталады және кристалдың бір қалыпты жылдамдықпен қызу басталады.
Ол кезде біздің температурамыз қайтадан 80 кельвиннен 500 кельвинге шейін жоғарылайды. Бұл жаңағы басты алдыңғы слайдымыздағы бұл сурет. Осылайша кристалда тұрақты тоқтың сыртқы электр өрнеу полярлығының бағытымен сәйкес келетін диполдық ақаулар концентрациясы арттырылса, онда тұрақты жылдамдықпен кристалды қыздыру кезінде сыртқы электр өрісі әсерін тоқтатқаннан кейін осыған дейін бағытталған диваканциялардың қайта бағытталуы нәтижесінде жаңа иондық токтардың пайда болуы күтіледі. Температуралық деполяризация токтарының максимумы диваканциялар деполяризациясының максималды температурасына сәйкес келетін болады. Бұл осыған дейін электр өрісі әсерінен бағытталған дипольдік ақаулар деполяризациясының нәтижесінде ғана пайда болатын иондық токтарды тіркеуге арналған әмбебап эксперименталды әдіс деп ұйғаруға болады. Температуралық деполяризация токтарын өлшеу криостат негізінде жүзеге асырылды. Ауданы 20 мм квадрат кристалл бетіне жағылған алтын контакттарға серіппелі өткізгіш арқылы жалғап, криостаттың жоғарғы жағынан екі электрод түсіреді. Назар аударатын жағдай, кристалды сындыру және оның жаңа бетіне алтын жалату ВУФ 4 негізіндегі жоғары техникалық вакуум режимінде жүргізіледі. Өлшеулерге ауданы 10 миллиметр квадрат және қалыңдығы 1,2-1,5 миллиметр кристалл пленкалары пайдаланылып, олардың бетіне диаметрі 5 миллиметр алтыннан жасалған электродтар жағылды. Иондық токтарды өлшеу 1,2 көйтілген 10^3 дәрежесі вольт бөлінген сантиметр кернеулігінде жүзеге асырылды. Кристалдарды салқындату криостат резервуарына сұйық азотты құюмен, ал қыздыру 0,8 градус минут тұрақты жылдамдықпен криостат резервуарында орналасқан қыздырғыш көмегімен жүргізілді. Кристалл температурасы үлгіге жақын маңайда орналасқан және H306 электронды потенциометрге қосылған мыс константалық термопар арқылы тіркелді. Калий хлор кристаллы алдын ала 60 реттік зоналық балқудан өтті. Одан кейін дәл сол вакуумдегі ампулада Эстонияның Тарту университетінің физика институтында Стокбаргер әдісімен қайта өсірілді. Так, мына суретте 500 кельвиннен 800 кельвинге дейін салқындатылған тұрақты кернеу әсеріндегі калий хлор кристалының температуралық деполяризация токтары көрсетілген. Яғни бірінші қисығымыз ол деформацияға дейінгі, екінші, үшінші, төртінші қисығымыз ол 300 кельвин пластикалық деформациядан кейін, яғни көрсетілген қисықтар. Ол жерде 2%, 4% және 6% деформация жүзеге асып отыр. Так, бросьті пластикалық деформация бөлме температурасында криостат ішінде кристалдың беті жағынан, яғни 2-ден 6% аумағында жүзеге асырылды. Калий хлор кристалының температуралық деполяризация токтарын өлшеудің пластикалық деформацияға дейін және одан кейінгі нәтижелері төмендегі мына жаңа айтып өткен суретте көрсетілген. Эксперименттік деректерден мынандай заңдылықтар пайда болады. Біріншіден, калий хлор кристалындағы деформацияға дейін төмен температуралар аймағында дипольды релаксаторлар болмауының көрсеткіші болып табылатын температуралық деполяризация токтары тіркелмеген. Екіншіден, кристалға үнемі әсер етіп отыратын электр өрісінің әсерімен байланысты ваканциялық табиғаты бар көлемдік зарядтардың пайда болуымен немесе
вакансиялық ақаулардың температуралық миграциясымен байланысты құрылымы жоқ жоғары температуралы фон орын алады. Пластикалық деформациядан кейін калий-хлор кристалында деформацияланбаған жағдайға қарағанда пластикалық деформация дәрежесі өскен сайын жоғарылайтын 205 кельвин және 300 кельвин жағдайында температуралық деполяризация токтарының екі максимумы тіркелген. 205 және 300 кельвин температурада деполяризация токтары жолақтарының интенсивтілігі мен салыстырмалы деформация дәрежесінің мәні мән арасындағы тәжірибе жүзінде орнатылған калерация пластикалық деформация процесінде торда құралған дислокациялар мен әрекеттесу жағдайында девакансалар концентрациясының артатын дәлелдейді. Калий-бром және калий-йод кристалдарында пластикалық деформациядан кейін пайда болған девакансалар оптикалық әдіспен тіркелген. Калий-хлор кристалының 205 кельвин температурада температуралық деполяризация токтарының төмен температуралы максимум мәні пластикалық деформация мәнінің өсуімен корреляцияланады. Айта кететін жағдай, екі валентті қоспалардың жоқ екендігін көрсететін деформацияланбаған калий-хлор кристалында 230 кельвин температурада температуралық деполяризация тоқтары болмайды. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып кетейік. Бірінші сұрағымыз, неліктен кристалдар төмен температурада сәулелендірген? Екінші, температуралық деполяризация әдісінің физикалық мәні дегеніміз не? Үшінші, калий-хлор кристалындағы эксетонды жұту жолақтарының максимумдары қандай? Төртінші, Больцман үлестіруін қандай мақсатта қолданады? Бесінші, дипольдік тоқтарды анықтау қалай жүзеге асырылады? Және де бүгінгі дәрісіміз бойынша пайдаланылған әдебиеттер мына слайдта көрсетілген. Сонымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болып тұрыңыздар.